Одан кейін мынау ескертулер жаңағы, мынау диафада болатын, яғни қонақта болатын, наван имам қайту керек нәрсе. Жаңағыдай, шамадан тыс асату адам тәбеті соқпай отырған кезде де. Енді бірінші ескерту дейді, егер сен сол астың харам екендігін біліп, қойына қона үйесінің көңіліне келер деп басқа қасыңда отырған адамдарға ескерту жасамауың саған күнә болып жазылады. Сен осыдан ма? Күнә болып жазылады. Сонтан анау қонаққа шақырып атқан кезде айту керек, ей, біз барам, қасымызда намазхан жігіттер бар, барам, жерден ұят болып жүрмесін, сен анау енді халал жолмен келген ас істейді деп ойлайым деген секілді біз ескертіп қоюымыз керек. А сен білесің досыңның халал мен халал харамды ажыратпайтындығын. Бірақ достарың қонаққа келдің, сен өз жерде айтуға ұялып отырсың ананың көңілінен. Бірақ ана сен адамдардың харам жеуіне сен себепкер болып отырсың. Сол үндемегендігің үшін аналардың жеген күнәсі саған жазылады. Сондықтан біз жаңағы бір адамдарды қонаққа әкеп жатсақ, біз ескертіп алуымыз керек шақырған адам. Е, сен мына жамағат шақырып жатыр екенсің, жақсы, бірақ сен енді ана неге жақсырақ көңіл бөл, мән бер деген секілді біз ескерту жасауымыз керек. Содан кейін мынау жаңағы ысырафқа жол бермеу. Ысырафқа жол бермеу. Сондықтан мынау асылған ас сол келген адамдардан артылмайтындай жаңағы үсті үстіне жаңағыдай беш бармақтан кейін жаңағы шашлик келген секілді де бұл шариғатымызда тыйым салынған нәрсе. Мен жаңа түрін түстеп айтпай қояйын, Талғаты өзі сөз егесін табады дейді. Жаңағыдай. Сондықтан Алла Тағала бізге шектен шықпаңдар деген екен. Ал кім шектен шығып сырафқа жол берсе, ол шайтанның туыстары, бауырлары болып келеді дейді. Міне осы ескертулер иншалла Алла Тағала баршамызға жеңілдік берсін. Мынау дия қонақта болатын бәріміз қонақтатып жүреміз, өзіміз қонақ шақырып атамыз. Сол кезде сырафқа жол бермеу, біріншісі да харамға жол бермеу. Осы екі нәрсе. Ал енді жаңағы шүбхат, күмәнді нәрселер оларға біздің жаңағыдай сен мына конфетті жеме деген секілді біздің оған құзыреттілігіміз жоқ. Ал енді одан кейін мынау жаңағы көпшілік деген күннің өзінде мынау жаңа қазіргі мынау моншалар бар ғой, халал мұсылмандық пен аурат жабық, соның өзінде жаңағыдай кейбір жаңағыдай адамның алдында жаңа саныңды жалтыратып ұсыну секілді, болмаса жаңа өзіңнің ауратты жеріңді ұстау секілді істерден аулақ болуымыз керек. Одан кейін жаңа көшедегі нәрселер, оған көшедегі өзіміздің үйіміздің алдынан кейінгі ауланың бәрі жатады. Түкіру, ол жерде жаңағыдай қағаз тастау, қоқыс тастау секілді нәрсенің бәріне біз мән беру. Одан кейін базардағы жағдай, енді Алла Тағала жеңілдік берсін бұл жердегі бауырларымызға. Сондықтан адам бұлардың барлығына да біз ескерту керек, халалдан табуға Алла Тағала мүмкіндік берсін соларға. Одан кейін жаңағы мешітте болып жатқан нәрсе, жаңа адам тәжуиттен қателесіп жатса, одан кейін жаңа намазды қате оқып жатқан болса, мысалы аяқты дұрыс қоймай тұрған болса, тәкбірді дұрыс алмай жатқан болса, аттахиятпен жаңағы жаңағыдай тез-тез қақым бермей, әр рүкіннің қақым бермей оқып жатқан болса, біз тоқтап тұрып сәлем бергеннен кейін оған ескерту жасауға бәріміздің мойнымыздағы міндет болып табылады.